маңғыстаудағы автожолдардың 95 бес қанаға қанағаттанарлық жағдайда өңірде жыл сайын жөнделген және жаңада салынған автожолдардың шақырымы өсіп жатыр аймақ алдындағы ендігі міндет бірнеше жыл ішінде көрсеткішті 100 пайызға дейін жеткізу 2022 жылы өңірдің 205 бітін бес төрт шақырым жолын қамтитын 14 жобаға бюджеттен сегіз бүтін оннан миллиард теңге бөлінді бұл қаржыға маек су жинау каналынан құрық паром кешеніне дейінгі ақтау форчевшенкі трассасының шыңғылды шайыр шерхала трассасының учаскелері сондай ақ мұнайлы ауданы атамекен ауылындағы аудандық маңызы бар жолдарға жөндеу және қайта құрылымдау жұмыстары жүргізілді ал жылдарға созылған Шетпе қызан жолының құрылысы келер жылы тағы жалғаспақ ә, шетпе қызан автомобиль өткен басталды ә, мәстектен қызанға дейінгі жиырма шақырым аралығындағы автомобиль жолын қайта құрылымдау жұмысы мердігер мекеме алтын жол групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ә, былтыр бір үш төрт шақырым жолға асфальт жабыныс төселді ә, биыл қазіргі таңда ә, бұл жұмыстар әлі де жалғасуда биыл бір миллиард теңге қаржы бөлінген жыл басында кешегі соңғы бюджет республикалық бюджетті нақтылауымен төрт жүз 40 қырық тоғыз миллион теңге тағы да қаржы бөлінді қазіргі таңда ол жерде жеті километр асфальт төселіп тұр тағы да төрт километр асфальт төсеуге дайын келесі жылы аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз уже республикалық бюджеттің ө, бюджетке келесі жылға бір миллиард теңгесіне үкімет қолдау білдірді алла қаласа жылдың басынан бастап бұл қаражатта бөлінеді жұмысты тоқтатпай жасып, жиырма үшінші жылы аяқтап халық пайдалануына береміз екі жыл бұрын өңір үшін маңызды құрық афта автожолының құрылысы басталды 64 шақырымдық жолдың жалпы құны 14 миллиард теңге осы уақытқа дейін 24 шақырымы жаңаланған жолдың құрылысы қаржының бөлінісіне қарай жалғаса бермек сонымен қатар келер жылы жаңаланатын жолдардың қатарында шетпе таушық таушық пен форт жолдары бар таушықты ауданмен байланыстыратын жолды жөндеу 2019 жылы басталып аяқсыз қалған бұл жолда келер жылы жалғасады дейді басқарма басшысы келесі 23 жылға бастауды жоспарлап отырғанымыз қазір біз жобалық сметалық құжаттамасын уже аяқтау сатысына жақындап қалдық шетпе таушық автомобиль жолы бар көптен жөндеу жұмыс жүргізілмегендіктен кішкене жағдайы нашарлаған сол жолға қазір жоба жасақтап табатырмыз екі мың жылы басталған ә, форт шевченко таушық арасындағы автомобиль жолынын орташа жөндеу жұмысы басталған соның қазір тоқсан шақырым негізгі автомобиль жолның ұзындығы қазір елу шақырым асфальт ә, жабыны төселіп аяқталған отыз қа, тоғыз қалып қойған автомобиль жолдар комитетімен ә, ә, келісілді келесі жылға қаржысын бөлініп жатыр сол 39 тоғыз шақырым автомобль жолын асфальттап қосып қосамыз деп жоспарлап отырмыз ал ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында бейнеу ақшұқыр қызылтөбе баянды басқұдық ауылдарында 46 алты шақырым жол салынып 47 жеті шақырым апты жолға орташа жөндеу жүргізілген ақсындар табылды саламат қайыпов дидар